Құрметті студенттер, сіздермен біздің талқылайтын дәрісіміздің тақырыбы лизоцимді титрлеу реакциясы. Лизоцим деп отырғанымыз муколитикалық типті ферментке жататын термостабильді белокқа жатады. Бұл қанның моноциттеріменен тіндік макрофагтарда синтезделеді. Бұл бактериялардың жасушасындағы пептидогликандық қабықтың бұзылуына әкелетін бактериоциттік ферментке жатады. Яғни адамдардың сілекейінде, көз жасында, ана сүтінде, қан сарысуында, тағы басқа жерлерде лизоцимді кездестіруге болады. Яғни осы лизоцимнің сілекейдегі немесе қан сарысуындағы титрін анықтау реакцияның мақсатына жатады. Реакцияны жүргізу үшін реакцияның компоненттеріне тоқталатын болсақ, 5 пробирка алынады. 5 пробиркаға 0,9% физиологиялық ерітінді құйылады. Содан кейін жаңадан алынған сілекейді әрбір пробиркаға сұйылтып тамызып шығамыз. Яғни бірінші пробиркаға 1 есе, екінші пробиркаға 4 есе, одан кейін 8, 16, 32 есе сұйылтып, содан кейін қалған мөлшерін дезинфекциялық ерітіндіге төгіп тастаймыз. Соңғы пробиркадан алынған 1 мл-ді дезинфекциялық ерітіндіге төгіп тастаймыз. Келесі компонент тесттік микроб, яғни референс штамм микрококус лизодектикус деген микробты қосуымыз керек. Бірдей мөлшерде 5 пробиркаға да қосып шығамыз. Инкубациялаймыз. 3 сағат инкубациялағаннан кейін нәтижесін қараймыз. Сілекейдің немесе қан сарысуының ең жоғарғы сұйылтылу дәрежесі анықталынатын мөлдір пробирканы біз лизоцимнің титрін, сол пробиркадағы көрсеткіш лизоцимнің титрін анықтайды. Біздің жағдайымызда мөлдір пробирка 1/4 сұйылту деңгейіндегі екінші пробиркаға сәйкес келеді. Келесі пробиркаларда біз микрококус лизодектикустың көбейіп кеткендігін лайлануға байланысты байқап тұрмыз. Бақылау көрсеткіші нәтижесінде сілекейде 50-70 микрограмм миллилитрге болу керек, қан сарысуында 5-20 микрограмм миллилитрде болу керек. Яғни біздің жағдайымызда лизоцимнің титрі 1/4-ге сәйкес келеді. Назарларыңызға рахмет.